биыл қазақстандық артистер шетелді көрермендерге арнап елуден астам қойылым ұйымдастырады олардың арасында қазақ өнеріндегі классикалық туындылар мен әлемдік деңгейдегі шығармалар аз емес бастама жаһандық әлемдегі заманауи қазақстандық мәдениет жобасы аясында жүзеге аспақ Толғырақ тілшіміз тарқатады беларусь үндістан швейцария және корея республикасы осы және өзге де мемлекеттердің тұрғындары қазақ халқының өткенінен сыр шертетін қойылымдардың куәсі болды әсіресе түркия мен америкада өткен еліміздің мәдениет және кино күндері жергілікті өнер сүйер қауымды шынайы әсерге бөледі айта кетейік бұл сапарлар рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жүзеге асты презентация как вам известно бағдарламаның таныстырылымы өткен жылдың соңында парижде өткен болатын салтанатты шара барысында халықаралық конференция ұйымдастырылған сондай ақ суретшілер көрмесі өтіп қазақстанның шығармашылық ұжымдары өз өнерлерін паш еткенеді шетелдік көрерменге қол соққызған өнерпаздың бірі ержан құлыбаев қазақстандық скрипкашы буэнес айрос лиссабон берлинде өткен халықаралық байқаулардың жеңімпазы ал павлодардан шыққан опера әншісі мария мудряктың есімі қазір күллі әлемге белгілі оның гастрольдік сапарлары екі мың жиырмасыншы жылға дейін жоспарланып қойған қазақ өнерін өзге мемлекеттерде насихаттап жүрген ұжымдардың бірі астана опера театры әсіресе былтыр оманда өткен гастрольдік сапар опера әншілерінің әлі есінде во время этих гастролей был представлен гастрольдік сапар аясында біз көрермендерге чайковскийдің аққулар айдынын ұсындық қойылымның жаңа хореографиялық нұсқасын алтынай асыл әзірледі сапарымыз өте сәтті өтті әр қойылымда театрда ине шаншар орын болмады театр ұжымы жыл соңына дейін италия Ақыш және Британияға гастролік сапармен баруды көздеп отыр сондай ақ қазақстанның заманауи мәдениетін қалыптастыру мақсатында тағы бірнеше халықаралық жоба әзірленуде мәселен англия Түркменстан және ресейде еліміздің мәдениет күндерін ұйымдастыру жоспарда бар нұршапағат несіпбаев өмірбек ізімов ермек кеншінбек хабар 24 астанадан